Шайға дәмі тіл үйретін творожный булочки дайындаймыз. Қажетті заттардың барлығын описанияға қалдыратын боламын. Ең алдымен творогты осылай ситудан немесе блендерден өткізіп алып қосамыз. Қант, сұйық май, сүт барлығын жақсылап араластырамыз. Онға разрыхитель қосып араластырып аламыз. Аз-аздан салып отырып, қамыр илейміз. Он минутқа қоя тұрамыз. Әзірше салмасын дайындаймыз. Творогқа 2 ас қасық қант және крахмал салып, жақсылап араластырамыз. Жұқа қылып жайып аламыз және солай 4 бұрышты етіп кесіп аламыз. Шетіне салмасын салып, рулет секілді ораймыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 25 минуттай пісіреміз. Үстіне қант ұнтағын сеуіп жіберсеңіздер болады. Булочкамыз дайын. Барлығымызға ас болсын. Сіздермен Айжан.